Мен бірінші негізгі бір тобының оқушысы Жормұхаметова Диана. Біздің үйде осындай 4 кітабымыз бар. Мен олардың ішінде ең көп оқитын кітабым Абай Құнанбаевтың «Қалың елім қазағым» деген кітабын көбінесе осы кітапты оқимын. Өйткені менің хоббиім десем де болады. Көбінесе өлең айтып, мінерлеп оқығанды жақсы көремін. Ішінен айтып кететін болсам, сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әурет ет ішіне қоқ сақтап. Өзіне сен өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылын екі жақтап. Өзіңді сен күштікпен әуретпе, құмарпаз болып мақтанды қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап сағым қуған болмай. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме. Қызық келсе қызықпа, ұмқаққа ерме. Жүрегіне сүңгіде түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме. Және де тағда өлең. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шын күлерлік, ер табылса жарайды қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанынша, кейбіреу қояр көңіл ұққанынша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзі өз қалынша. Всем добрый день, меня зовут Виктория, и я хотела бы вам рассказать о своей такой небольшой домашней библиотеке. У меня есть разные книги, но одни из самых моих любимых — это книги по психологии. Вот одна из них — это «Ключи к позитивному мышлению», очень хорошая книга. Читая данную книгу, я узнала о том, что же такое позитивное мышление и для чего оно нам нужно. Также я в книге узнала о том, как можно исправить свои негативные мысли на позитивные, либо вовсе от них избавиться. В книге «Ключи к позитивному мышлению» есть самопроверки, то есть как бы ты поступил в той или иной ситуации. Также есть практические задания, которые ты можешь выполнять и становиться лучше. Ну а еще данные задания помогают скорректировать твои мысли или действия. Данная книга действительно действует, если вы прислушиваетесь к ее цитатам и ее правилам. Книга помогла мне сделать мои цели и мою работу намного эффективнее. Также я узнала в этой книге, как можно красиво выходить из различных спорных ситуаций и не ощущать чувство вины за свое сказанное мнение. Данную книгу я бы хотела посоветовать тем, кто уже сейчас хочет менять свою жизнь в лучшую сторону. И помните, только вы сами можете изменить себя. Если вы несчастливы, примите решение менять свою жизнь. Мен Жақия Шежінің атындағы электрондық колледждің бастауыш білім беру тобының 4-ші курс студенті Исенбаева Аружан. Бұл менің үйімдегі шағын кітапханам. Бұл кітапханамның ішіндегі ең сүйікті кітабым ол Әзірхан Нұршайықовтың шығармалар кітабы. Осы шығарманың ішінде «Махаббат қызық мол жылдар» менің ең сүйікті шығармам. «Махаббат қызық мол жылдарда» бұл екі жастың махаббаты жайлы баяндалады. Әскерден 12 мүшесі сау оралған жігіттің өмірі жайлы паш етіледі. 33-ші аудиториядағы өзінің гүл бақтарында отырғандай сезінуі, қыздардың тастай өрілген шашына өзінің түсуі, өзінің достарын табуы, өзінің махаббатын табуы туралы баяндалады. Бұл кітапта тек Әзірхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» ғана емес, ұлдарға өсиет, қыздарға кеңес атты шығармалары бар. Бұл кеңесті, өсиетті қазіргі жастарға, ұлдарға, қыздарға оқуға кеңес беремін. Бұл кітаптың ішінен өздеріңізге керекті көптеген мағлұматтарды ала аласыздар. Мен Жақия Шежінов атындағы электронды колледждің бастауыш білім беру мамандығының 4-ші курс студенті Байғажина Маржан болам. Бұл менің үйімдегі шағын кітапханам. Қазіргі заман талабына сай мен бизнес туралы кітаптарға қатты қызығам. Соның ішінде Қуаныш Шонбайдың 2-ші болма кітабын сіздерге қысқаша түсіндіре кетсем. Бұл кітапта 19 жасында жетістікке жеткен жас кәсіпкердің өмір жолы айтылған. Бұл кітапты алпауыт компанияның басшысы болмасында, қарапайым мұғалім болмасында оқыса өзіне қажетті ақпаратты таба алады деп ойлаймын. Сол себепті сіздерге кітапты оқуға кеңес беремін.